Облыстағы әуесқой бокс қарқынды дамуда. Мұндағы былғары қолғап шеберлерінің білікті осы спортқа еңбегі сіңген жаттықтырушылар дайындайды. Өскемендегі жекпе-жек сарайында түрлі додада топ жарып жүрген өрендер шеберін шыңдайды. Ішінде чемпион атанғандар да бар. Өскемендегі жекпе-жек сарайында былғары қолғап шеберлері жаттығады. Бұл әлемдік спорт түріне келуші жас саңлақтарымыздың саны да аз емес. Орталықта қазіргі таңда 2802 спортшы бар. Сәуір айында кіші жасөспірімдер арасында өткен Қазақстан біріншілігінде 4 баламыз чемпион атанды. Алла бұйырса, тамыз айының 19 мен 27-сі арасында өтетін Бразилия елінде әлемдік гимназияда оқушылар арасында сонда 4 баламыз барады. Және де 4 баламыз Қазан айында Біріккен Араб Әмірлігінде Дубай қаласында өтетін Азия біріншілігіне дайындық үстінде. Оқу жылы аяқталуына байланысты спортшылар да жазғы демалысқа шығады. Жеңісті сәттерінің артында бапкерлердің ерен еңбегінің жемісі тұрғаны ақиқат. Сондықтан спортшыларды бабында ұстау үшін дене шынықтыру және спорт басқармасы арнайы жазғы демалыс орталықтарын ұйымдастырады. Осы шығыс қазақстанымызда әуесқой бокстың дамуына үлкен атсалысып отырған шығыс қазақстан облысы дене шынықтыру және спорт басқармасының бастығы Саяханов Жандос Субханұлы және де Шығыс Қазақстан облысы әуесқой бокс федерациясының президенті Қазанов Жанболат Баяхметұлы және де Шығыс Қазақстанымыздың еңбек сіңірген жаттықтырушы Сатжанов Қайрат Тұрсынханұлы сол ағаларымыздың арқасында Шығыс Қазақстанымызда әуесқой бокс спорт түрі жақсы қарқынды дамып келе жатқан. Бұл орталықта 96 білікті жаттықтырушы бар. Бастысы жиған терген тәжірибелерін іні бауырларына берері анық. Себебі аймақтағы бокс спорты жылдан жылға өрістеп, жастардың қызығушылығы арта түсуде. Қарақат Жақсылықызы, Тимур Учиский, Алтай ақпарат.